Bugün 2023 жыл Қазан айының 16-сы. Құрметті Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа, Қазақстан Республикасы бас прокуроры Берік Асыловқа, Маңғыстау облысы әкімі Нұрлан Ноғаевқа үндеу. Біз Қарақұдық мұнай компаниясының жұмысшылары ағымдағы жылдың тамыз айының төрті күні арбитраж комиссиясының шешімімен еңбек дауын жеңіп шықтық. Қазақстан Республикасының еңбек кодексінде 166 баптың 8-ші тармағында арбитраж комиссиясының шешімі орындалуы міндетті болып табылады деп көрсетілген. Ал 9-ші тармағында орындалмаған жағдайда соттар шешеді деп көрсетілген. Бұл бір баптың ішіндегі екі тармақ бір-біріне қарама қайшылық көрсетіп, еңбек дауының шешімін таппай шиеленістің әрі қарай өрши түсуіне әкеп соқтыруда. Жаңа Қазақстанның жаңартылған еңбек кодексі жұмысшылардың құқығын аяққа таптауда. Конституциямызда көрсетілгендей, ең басты құндылық ол адам құқығы делінген. Демек, адам құқығын қорғамайтын бұл кодекс инвесторлардың немесе жұмыс берушінің пайдасына орай жасалған кодекс деп есептейміз. Еңбек дауын арбитраж шешімімен жеңіп шықсақ та, жұмыс беруші тарап 166 баптың 9-ші тармағына сүйеніп арбитраж шешімін орындамай отыр. Орындамау себебін арбитраж құрамы заңсыз тағайындалды деп түсіндірді. Дегенмен, бұл арбитраж құрамы арбитраж комиссиясына сайланған екі тараптың делегаттары және мемлекеттік еңбек инспекциясынан келген өкілдің арбитраж отырысына дауыс беру арқылы шешімін тауып тағайындалған арбитраж құрамы болады. Және ол құрамның ішінен өз төрағасын сайлап арбитраж отырысын протокол толтыру арқылы еңбек инспекциясымен үш тарап қол қойылғасын арбитраж жұмысы басталып, соңына дейін отырып, жеңіп шыққан едік. Алайда жеңілген тараптың болар іс болып, бояуы сіңгеннен кейін арбитраж құрамы заңсыз тағайындалды деген сылтаумен арбитраж шешімін орындамауы ешқандай қисынға сыймайды. Жұмыс беруші тараптың бұл іс-әрекетінің заңсыз екенін мәселелер дәлелдейді. Жұмыс беруші тарап арбитраж құрамын заңсыз тағайындалды деп есептесе, неге арбитраж жұмысын жалғастырады? Арбитраж құрамын тағайындау туралы протоколға неге қол қояды? Осы жоғарыда айтылған мәселелер жұмысшылардың ашу ызасын туғызып, әлеуметтік араздыққа әкеп соғатыны кім-кімге де белгілі. Әлеуметтік араздықтың арты үлкен шиеленіске ұласпай тұрғанда, ел билеген азаматтар осы мәселелердің шешімін тауып, шиеленістің алдын алады деген үмітпен үндеу жолдауды ұйғардық. Біз жай ғана жұмысшы емес, Қазақстан мемлекетінің құқығы қорғалған азамат ретінде тез арада оңтайлы шешіп беруіңізді талап етеміз. Талап етеміз ба? Талап етеміз ба?